Әні міне дегенше оңтүстік тұрғындары мамыр айында тәтті қарбыздың дәмін тата бастады. Биыл жиын терім 15 күнге ерте басталды. Себеп химиялық тыңайтқыштарды емес ауа райы қолайлы келді. Бір ғана мына алқапта 50 шақты жұмысшы екі қолға бір күрек тапқан. Күнде бір КамАЗ, бір фура артамыз. 5-6 мың теңгеден күніне ұстап отырық. Тек осы айда Жетісай ауданында 100 тоннадан астам қарбыз жиналды. Ішкі нарықпен қоса Ресейдің Новосібір, Омбы қалаларына экспортқа жіберіледі. Бақша дақылының орташа салмағы 5-7 келіні құрайды. Ресейге жіберіп отырмыз енді. Сатылып, Құдай қаласа аман есен сатылып келсе, Құдайға шүкір бір той болатын шығар дейді. Ұлтарақтай жерді жалға алып, нәпақасын тауып жүрген диқандар қарбыздан бөлек 40 қабатпен мақта егуге машықтанып алған.